Жарғышты қарсы алыңдар! Джек-Джекке қара! Тұра тұр, мен көмектесе аламын. Апамды естідің ғой, секіруге көмектес! Тағы кездесейік! Супер қаһармандар заңға қайшы. Жауыздармен күрескіміз келеді. Сонда кім екеніңді біледі. Менің айтайын дегенім не? Теледидардан естігем. Осы жазда маған мынау алпауыт хабарласып, сөйлесем дейді, қаһармандық жайлы. Супер қаһармандарды қайта шығаруға көмектес. Бізге эластика қажет. Көріскенше. Балаларға қарай тұрам, уайымдама. Олар қайта оралды. Есепті қате шығарып жатырсың, әке. Негізі былай шығару керек. Олай шығара алмаймын. Өзгертудің не қажеті бар? Бәрі бір математика, Жарайды, әке. бәрі бір есеп. Аю отыр партада, екі қолы қалтада. Апай сабақ сұраса, ұйықтап қал. Масқара! Дисней мен Пиксар ұсынады. Сен балаларға қарамағанда бұл қолымнан келмес. Бір амалын табуым керек, сонда ол да жеңіп шығады. Сонда біз де жеңеміз. Түсіндім, Боб. Қайда кетті? Адам сенгісіз. Бұның жейтіні тек тәтті. А, құбыжық! Әкеңді тістеуге болмайды. Супер отбасы 2. Барыңды сал, ата-ана болу нағыз қаһармандық. Қаһармандық. 14 маусымнан бастап кинотеатрларда.